Қасылын ақсын бачаларға үлінер өйінен сыры сабылылан аян бабылылар олы дүнен мұз турда дайынеттар нүңе күтілі бұлары сырыны сағылылыр. Аллара бестер Джакускай хайсхатна мус туратын кытары күн бүгінгі дылы мастына сырыта тоқтау бат. Аспыт неделі рөбілуттен жону тахар ирбис воздушнай подушкалара кейс оғынан себе астен сырыларын тоқтап бұттар. Хатас Паласкай хайсхатнан үст оннағы дері үйіктақ мастыналарға көңілләне. Ледовая переправа Хатасы Нижний Бесях будет работать ориентировочно 18-21 ноября. Толщина льда на сегодняшний день составляет 30-40 сантиметров. Аллара бестәк берегер күннәте мәңе ханлы сулғын солға күттал соғы болуытын инспекциятын сотрудниктара нариата лоқтан жүгірісті балылылар. Күнге түйет 5 рапор соппардарға толор олан Саха Республикатын административной барабы кехи кодексатын 9.10 статияты қарол оғыран административной мере ылылар. Истырап үстіңін чаттан 5 тұңын чағадылы тиен сөп. Рөйінен тұрыр сол көңілленілігінен сібәстен уастығылақ соппардарға, пассажирдарға бұл сырылардан тұттынар күтігер. Тут белигин даны имбир көңілленілік болданы олады сирақтақ мұғынан торуға. Белигин қатағынан қата сөктігер корат патрулы тақсан тұрар. Антон бұ декі бұ беге Майқаңыз районың ГБДД деленетін сотрудниктері контролылылар. Онтан алра бестер Джакускай хайысхатынан 95 күніттен ден бұланнан күн жыл тұрғыттан көрін анал қамығыя мұз қалыңын бір беркелен, мұз нормата 30 сантиметр ғатейдіғана масыналарға көңіл берілдеға. Гүлнара Лукманова, Саха телевидениеті, Мәңе Ханлас.